ақтөбе облысында сұйытылған газ тапшылығы байқалды соңғы күндері көптеген жанар жағармай құю бекеттерінде газ талон арқылы ғана сатылған болатын енді міне қоры мүлдем таусылыпты өңірдегі меншікті тілшіміз биліктің сұйытылған газ тапшылығы мәселесін шешу үшін қандай әрекетке көшкенін анықтады жүргізушілер арзан жанар жағармай іздеп қаланың ос шетінен бос шетіне дейін аралап шыққан автогаз тіпті ірі жанармай құю станцияларында да жоқтың қасы станция өкілдері тапшылық өткен аптада пайда болғанын айтады сондықтан бірнеше күннен бері талонмен беріліп келді ал бүгінде талон арқылы да таптырмай қойды бұл бастамасы ғана айдың соңына қарай қатты тапшылық күтілуде дейді кәсіпкерлер сейчас график заводов он зауыттардың кестесі жүз жиырма тонна жөнелтуге мүмкіндік береді бүкіл облыс бойынша тек үш зауыт жұмыстануда жанармай құю иелері кезекке тұрды айталық тапшылық проблемасы жиырмасынан кейін басталады деп ойлаймын себебі сұйытылған газ шынымен де жетпейді бұған маусымдық кезең әсер етуде кәсіпкерлердің айтуынша жанармайды электронды сауда алаңынан сатып алады тапшылықтың себебін қазірдің өзінде дәстүрлі деп атап кеткен энергетика министрлігі бекіткен көлемдер облыста жетіспейді сондай ақ егіс науқанына байланысты сұйытылған отынды тұтыну көрсеткіші айтарлықтай артып отыр разницу мы неоднократно айырмашылығы сол біз сұйытылған мұнай газының қосымша көлемін бөлу қажеттігі туралы бірнеше мәрте энергетика министрлігіне жүгіндік осылайша атырау мұнай және газ өңдеу зауытымен бір мың екі жүз алпыс алты тонна бекітілді бұл жұмыс тоқтамайды қосымша жетіспейтін көлемді бөлу туралы министрлікке қосымша үндеу жіберіледі облыстың сұйытылған газға деген қажеттілігі айына он төрт мың тонна болса энергетика министрлігі оның он мыңын жолдайтын көрінеді шенеуніктердің көлемді ұлғайту туралы өтініштері елеусіз қалып отыр бұл ретте ақтөбе облысында тіркелген 180 сексен мың көліктің елі мыңға жуығы сұйытылған газ тұтынады айым сүлейменова айдос әшікенов жомарт құдайбергенов александр грабрев Тадық қырық екі ақтөбеден